Жарма ауданында егістік жинау науқаны аяқталуға жақын. Қазіргі таңда диқаншылар арпа, бидай дақылдары мен қамбаларын толтырып үлгерген. Егістік алқабында жүргізіліп жатқан өзге де жұмыстар туралы келесі бейнематериалда. Алтынғазын және қа жауапкершілігі шектеулі серіктестігі өз қызметін осыдан 4 жыл бұрын Жарма ауданы Сұлусар ауылында бастады. Қожалық иесі 200 гектар жерді игеріп, кәсіміздің алғашқы қадамын жасадық дейді. Қазіргі уақытта 1400 гектар аумаққа күнбағыс, 1300 гектар жерге бидай, 200 гектарға арпа егеміз. Ал бүгін бидай орылып жатыр, 50 гектар аумақ қалды. Бұл егістіктен алатын өнім көлемі 15-20 центнерге жетуі тиіс. Ал арпадан алынған өнімнің көлемі 25-28 центнерге таяу. Содан кейін кезек күнбағысқа келеді дейді қожалық иесі. Қожалықтың қызмет аясын кеңейту мақсатында Нұрлан Турден 250 бас қой сатып алған. Ендігі мақсат асыл тұқымда мал шаруашылығымен айналысу. Астықты ел қамбасына құйып, жемшөпті уақытылы дайындау үшін тегеурінді техника қажет. Сондықтан қыстың қамын жаз ойлап, техниканы ерте көктемнен бастап әзірлейміз. Қажет болса, жаңасында аламыз дейді Нұрлан Турден. Жыл сайын қожалықтағы техниканы 15%-ға жаңартып отырамыз. Биыл егістік алқабындағы өнімді жинауға арналған Акрос комбайнын сатып алдық. Өткен жылы Вектор 410 техникасына қол жеткіздік. Егістік алқабында дәл қазір жұмыс қызып тұр. Қызметтерін жарыса атқарып жүрген техника көзілестірмей. Жауын шашын аз болса да, алынатын өнім көлемі жоғары болады деп күтілуде. Қуан Шамантайұлы, Мақсат Нығметов, Алтай ақпарат.